Гуманитарлық ғылымда Вавилон аласапыраны деген шартты ұғым бар. Не істерін білмеген адамдардың бейберекет әрекетіне қатысты айтылады. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары тап осындай Вавилондық аласапыранды бастан кешті. Жүздеген ұлт пен ұлыстың баласы қоныстанған мемлекеттің болашағы жарқын боларына сол кезде сенетіндер аз, күдіктенетіндер көп еді. Айрандай ұйысып кетпес, әрекеттей іріп салар деген күмәндер ашықтан ашық айтылды. Тіпті кейбір білгіштер саяси болжам жасап, Тәжікстанда болған азаматтық соғыс синдромын қазақ даласынан да іздеді. Тап сол кезде, яғни 1992 жылы Қазақстан президенті ұлтаралық саясаттың жаңа үлгісін ұсынды. Нұрсұлтан Назарбаев елдің бәрін ұйыстыра білетін бірлестік керектігін айтты. Арада 3 жыл өткенде президент идеясы пісіп жетіліп, бүгінгі Қазақстан халқы ассамблеясы құрылды. Биыл ассамблеяның саясат сахнасына шыққанына 18 жыл толды. Шенеман әулеті Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында тұрады. 90-шы жылдары тегі неміс қандастарымен бірге тарихи отаным қайдасың деп Германия асқан. Берлинде 5 жыл тұрған, бірақ отағасының бүйрегі бабасының емес, баласының туған жеріне тарта беріпті. Содан бірақ күнде бар жүгін жинағанда Қазақстанға қарай тартып тұрған. Отан деген символ сөз. Иә. Кімнің жері емес. Біз танымаймыз. Бөтен жер. Сұрады ғой. Ана тілің кім? Ана тілім қазақ дейді ме? Мен немші білмейміз. Мұның бәрі мені осы жерде туған. Германияға кетерде үй жайды түгел сатып кеткен шенемандарды қайта оралғанда өз ауылдастары өзекке теппет. Асарлатып үй әперді, жылу жинап алдына мал салып берді. Біз үшін енді осы халқыменен араласамыз. Бізді сыйламайтын кіші жоқ. Біреу тойы болсын, не болсын, біреу қалдырмайды. Түгел шақырады. Бір адам қалдырмайды. Қастерлейді бізді. Сыйлайды. Сол үшін мінгі. Әлгі бірге туған сияқтымыз. Келесі кейіпкер Степан Карпеев. Ұлты орыс, балалық шағы, есейген уағы, бәрі-бәрі қазақы қаймағы бұзылмаған Тарбағатай өңірінде өтті. Қазақ халқының ішінде тұрғаннан кейін біз оны былай бірге тұрған, біз тұрғанбыз, бірге жұмыс істегенбіз, бірге өстік, біз бірге тамақ іштік, бірге қонаққа бірге оны бардық. Енді ешқандай біздің былай қазақ, орыс, ол бізге бәрібір, никакой разницы нет, жоқ бізге. Бөлген жоқсыздар. Бөлген жоқ біз. Менің туған жерім де, тарихи отаным да қазақ елі. Еш уақытта көшпеймін, еш қайда кетпеймін дегенде Степан атай көп айтатыны бар. Ең алысқа көшкені Тарбағатайдан Өскеменге ауысқаны ғана. Оның өзін жүрекке ауыр қабылдайды. Себебі соңында туған ауылы құлынтайдай тебіскен құрдастары қалып кетті. Сол сағынышын кей-кейде әнмен алдайтыны бар. Топтаны сұлу кісі іздеген, таныс кемпірді менің сізден. Айтыңыз, атыңыз кім болады, таныс кім көрмеген бұрын кізбен. Еліміздегі тату тәтті тірлік, ұлттар арасындағы бірлік ең алдымен жергілікті жұрттың арқасы. Қазақстандық осы этника аралық саясаттың түп қазынасы ол қазақ елінің, қазақ халқының толеранттылығы, жауапкершілігі. Жалпы біздің қазақ осы елдің ұйытқысы. Соны біз ешқашанда ұмытпауымыз керек. Қазақ жұртының қамқорлығы арқасында бүгінде елдегі ұлттық мәдени орталықтардың саны артып, әр ұлыс өз тілін, ділін, дінін дәріптеуіне мүмкіндік алды. Аймақтарда достық үйлері ашылды. Всем этносам. Қазақстанда барлық этностардың тату-тәтті өмір сүріп, өздерінің ұлттық құндылықтарын насихаттауға мүмкіндік берілген. Қазақтардың қонақжайлылығы мен кіршіксіз көңілі басқаларға үлгі болардай. Бәрімізді де бауырларына басып, ешкімді шеттеткен жоқ. Біз қазақстандық екенімізді мақтан тұтамыз. Қазақта бақыт қайда барасың десе, ынтымағы жарасқан елге барамын деген нақыл бар. Жанжал ұрыс болып жатқан жерде бақыт пен ырысқа орын жоқ. Сондықтан елдің бейбіт тірлігі мен мемлекеттің ірге бүтіндігі тыныштық, татулық деген тұғырға басы бүтін байлаулы. Не керек, дәл қазір тәуелсіздік пен ұлттар татулығы
егіз ұғымға айналды. Нұрбек Бекбау, Ержан Жақып, Берік Көшербай, Атта кезеді.